Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгін біз сіздермен кезекті қазақ тілі сабағын жалғастырамыз. Здравствуйте, дорогие слушатели! Мы с вами сегодня продолжим наше очередное занятие по обучению казахскому языку. Бүгінгі біздің тақырыбымыз отбасы, жанұя деп аталады. Сегодняшняя тема у нас называется семья. Давайте вместе со мной прочтем наши новые слова. Она, мама, әке, папа, бала, ребенок, әже, бабушка, ата, дедушка, ұл, сын, қыз, дочь, туысқан, родственники, іні, младший брат, аға, старший брат, әпке, сестра, қарындас, младшая сестра по отношению к мужчине, получается сестренка. Сіңілі, младшая сестра по отношению к женщине, сестренка тоже. Келін, невестка, туыс, родственник. Вот такие новые слова. Сегодня у нас грамматическая тема называется притяжательное окончание. Тәуелдік жалғау. Қазақ тілінде тәуелдік жалғау дегеніміз бір заттың екінші бір затқа тәуелді екенін білдіреді. А в русском языке личное окончание их нету. Их там заменяет местоимение. Например, моя тетрадь, менің дәптерім. В первом лице менің атам. Второе лицо сенің атаң. Уважительная форма сіздің атаңыз. Третье лицо оның атасы. Обратите внимание на окончание. Қызым, дочь, менің қызым. Окончание. Сенің қызың, окончание. Сіздің қызыңыз, оның қызы. Это у нас притяжательное окончание в единственном числе. Тәуелдік жалғау жекеше түрде. Келесі көпше түрге көшейік. Көпше түрде бізде в множественном числе, конечно же, да, біздің қызымыз, например, наша дочь. Сендердің қыздарың, ваша дочь. Сіздердің қыздарыңыз, уважительная форма. Олардың қыздары, ихний дочь. Обратите внимание на окончание. В первом лице амыз, эміз, мыз, міз. Добавляем эти окончания. Например, біздің үйіміз. Я выбрала міз. Біздің үйіміз. Сендердің үйлерің. Сіздердің үйлеріңіз. Олардың үйлері. В третьем лице только а и можно добавить эти окончания. Жаңа сөйлем. Новое предложение. Бұл сенің үйің бе? Ответ будет иә, бұл менің үйім. Это твой дом? Да, это мой дом. Сенің атың кім? Как тебя зовут? Менің атым Айнұр. Сіздің атыңыз кім? Менің атым Ғалым. Это уважительная форма. Сіздің атыңыз кім? Сендердің кітаптарың ба? Ваши книги? И ответ будет да, наши книги. Иә, біздің кітаптарымыз. Біздің жанұямыз. Наша семья. Бұл менің отбасым. Это моя семья. Такие вот новые предложения. Сегодня я выбрала такое слово тек. Это слово из 3 букв Т, Е, К. Тек. Но значение, как вы видите, происхождение, да, обозначает очень большое значение. Происхождение тек для казахов имеет огромное значение. О человеке, имеющем хорошее происхождение, у нас говорят текті. Или асыл тектінің ұрпағы. Потомок благородных предков. Даже лучшей характеристикой для невесты служат такие слова, как текті жерден шыққан, а она из славного рода. Используется словосочетание арғы тегі, далекие предки, и бергі тегі, ближние предки. Такие вот новые слова.
И, конечно же, домашнее задание называется «Моя семья», «Менің отбасым». Здесь текст. Задание найдите в тексте окончание притяжательной формы. Так как мы с вами сегодня проходили притяжательные окончания, задание такое. Надо в тексте найти притяжательные формы. Получается, надо найти слова, которые есть притяжательное окончание. Тыңдағандарыңызға көп рахмет, қош сау болыңыздар. Спасибо, что слушали. До свидания.